Петропавл, Атырау және Қапшағай қалаларында су қымбаттады. Тариф кәріз қызметтеріне де өседі. Бұған дейін теріскейдегі тұрғындар 1000 литр су үшін 54 теңге төлеп келсе, енді 76 теңге төлейді. Ал Алатаудың етегіндегі ағайындар 3 теңге, жайықтың жұрты 32 теңгеге артық шығындалмақ. Су есептегіш құралын орнатпағандарға баға тіпті жоғарылайды. Қымбат тіршілік көзін тұтынушылардың қатарында Шығыс Қазақстан облысының Шуақ, Жаңа Бұқтырма, Октябрь, Қарағанды облысының Кеңгір ауылдарда бар. Бұл туралы табиғи монополияларды реттеу агенттігінде өткен брифингте айтылды. Белгілі болғаны, бағаны өсіруден түскен қаражат су желілері мен кәріз коллекторларын жөндеуге жұмсалады. Басқа салаларда баға тұрақты. Жаңа жылға дейін Қазақстан бойынша электр энергиясының, жылу мен газдың және жанар жағар майдың бағасы көтерілмейді. Теміржол және авиа билеттер ішкі рейстерде бағасы өспейді.